Жаңа маусым жаңа қойылым. Николай Погодин атындағы облысты орыс драма театрының ұжымы 136-шы театр маусымын Александр Островскийдің 200 жылдығына орай «Қасқырлар мен қойлар» атты туындысымен ашты. Жалпы «Қасқырлар мен қойлар» қойылымы араға 80 жыл салып сахналанып отыр. Оқиға желісі тартымды. Оның тақырыбы мен мәнісі жылдар өтсе де өзектілігін жоғалтқан жоқ. Спектакльде кейіпкерлер арасындағы қарым-қатынас пен пайда күнемдік баяндалады. Ақша кім қызықпайды? Бұл пьесада жас әрі бай жесір әйелдің қазынасынан бір олжаға ие болғысы келген кейіпкерлер арасында кәдімгідей бәсеке тартыс туындайды. Біреу өзін әділ әрі адал жан ретінде көрсетуге тырысады. Енді біреу махаббатын паш етеді. Бұл жерде қайсысы қасқыр, қайсысы қой болжау мүмкін емес. А сердце у меня доброе, и совесть чиста. Вот и толстею. Ничего, скоро худею. Забота есть. Театрда аншлаг, өнерсүйер қауым театр маусымының ашылуын асыға күткен екен. Спектакль билеттері санаулы күнде сатылып кеткен. Если честно, в театре в первый раз. Шынымды айтсам, театрға бірінші рет келіп отырмын. Мол әсер алдым. Актерлердің ойыны көңілден шықты. Бір жарым сағат уақыт бір сәтте өтіп кетті. Мне нравится, раскрывается, как эти артисты сейчас. Спектакль өте мазмұнды. Кейбір тұстары шынайы өмірде де кездеседі. Маған театр актерлерінің тақырыпты жеткізгендері ұнайды. Театр ұжымының биылға әзірлеген премьерасы бұл ғана емес. Осы маусымда актерлер ресейлік режиссердің қоюымен «Қозы көрпеш» Баян сұлу спектаклін сахналайды. Данаш Хамзина, Диана Салихова, Александр Янсен, МТРК.